Байқоңыр қаласын әлеуметтік экономикалық тұрғыдан дамыту, ғарыш кешенінің қызметін одан әрі қамтамасыз ету мақсатында қарқынды жұмыстар қолға алынуда. Жұлдызды қалашықтағы осы және өзге де тың жобалар жайында арнайы брифинг өтті. Байқоңыр қаласында 48 мыңнан астам қазақ азаматы тұрады. Өңірдегі саяси һәм қоғамдық жағдай тұрақты. Әйткенмен, ең ірі ғарыш айлағы тұрғындарын алаңдатқан мәселе де аз емес-ті. 90-шы жылдардан бері тұрғын үй салынбаған қалашықта біраз нысандардың тозығы жеткен. Ресейдің құзыретіндегі қаланың коммуналдық саласын жаңғыртуға жуырда екі ел үкіметаралық отырыста келісімге келді. Енді Байқоңырдағы инфрақұрылым мен инженерлік коммуникациялық жүйелерді жандандыруға жергілікті әкімдік өз үлесін қоспақ. Инфрақұрылымдардың тозығы 85%-ға дейін жетіп тұр. Ол жалға берілген біздің мүлік. Сондықтан да біз оны қайта жаңғыртып, жөндейтін болсақ, ол Қазақстанда қалады, оны ешкім шықа алып кетпейді. Бұл арқылы біз оған қол жеткіземіз. Бұл арқылы біз сапалы тұрғындарға қызмет көрсетуге қол жеткіземіз. Қазақстандар Ресейдің тек әлеуметтік мәселелеріне ғана қаржы бөлетін, яғни білім саласы, медицина саласы, әлеуметтік қорғау саласы, бірақ қаланың дамуына өз үлесін қоспайтын. Қазіргі уақытта мінекей қаржыландыру механизмі белгіленді. Соған сәйкес Қазақстан тарапы енді жалда тұрған мүлікті жалдан шығарып, өзіне қабылдап, Қызылорда облысына беріп, сонан кейін Қазақстан Республикасының бюджет заңнамаларына сәйкес оны қаржыландырады. Ғарыш айлағымен бірге жалға берілген қаланың инженерлік және әлеуметтік инфрақұрылым нысандарын уақытша Қазақстан құзыретіне өткізу жұлдызды қаланың дамуы мен өркендеуіне кең жол ашады деп күтілуде. Жаңа әлеуметтік мәдени өндірістік нысандарды құруға, инвестиция тартуға, қолжетімді баспана құрылысын салуға, шағын және орта бизнесті дамытуға ықпал етеді дегенде сенім зор. Алдағы уақытта Байқоңырда көпқабатты 5 тұрғын үй салу жоспары қарастырылып, жобалық сметалық құжаты әзірлену үстінде. Тұрғын үй мәселесіне келетін болсақ, Байқоңыр қаласында тұрғын үй 90-шы жылдардан бері салынбаған тұрғын. Бұл да өзекті мәселенің бірі болып саналады. Қазір уақытта облыстың есебінен тұрғын үй құрылысының жобалық сметалық құжаттары әзірленіп болды. Оның да енді қажетті жер телімі бөлінді. Қазақстан тарапы Байқоңырда тұрғын үй салуға мүдделі. Бастысы, Байқоңырда көптен бері шешілмей келе жатқан газдандыру мәселесі жолға қойылмақ. Мұнан өзге Қармақшы ауданынан қала тұрғындарына жер телімін беру де қарастырылуда. Ауыз су және канализация жүйесін қайта жаңғыртуды да көздеуде. Жыл аяғына дейін тұрғын үйлердің алғашқы легін көгілдір отынға қосу, газ тарифін төмендету жоспарланып отыр. Толқын Қабылша, Шыңғыс Абаев, Қанат Махамбетов, Қазақстан, Қызылорда телеарнасы.